Бүгінгі бағдарламамыз Алматы қаласы Ферғали мешіті жайында болмақ. Ферғали Ферғанұлы есімді дін жанашырының есімімен аталатын бұл мешіттің Алматы мешіттері арасында шоқтығы биік. Аудандық бас мешіт ретінде саналатын құлшылық үйі шамамен 8 жылдан бері халыққа қызмет етіп келеді. Мешіт мекені. Ферғали мешіті Алматы қаласының төменгі жағында Жарылғасов және Тихов көшелерінің қиылысынан орын тепкен. Тұрғын үйлердің арасында орналасқан мешіт параллель екі үлкен көше, яғни Жансүгіров пен Сүйінбай даңғыл жолдарының дәл ортасында тұр. Мешіттің орналасқан жері алыс жақын аймақтардан келіп намаз оқушы тұрғындарға өте ыңғайлы. Бұл мешіт тоғыз жолдың торабында, былай Белинский, былай неге жақын, вокзалға жақын, кез келген бағытқа, аэропортқа да шығып кетуге болады, 15-20 минут ішінде жетуге болады. Бұның ерекшелігі мешіттің ауласы тар болғанымен де 5-6 сотка болғанымен де бәрі жақын орналасқан. Екі қабатта бәрі және оның ішінде қандай бір мүмкіндіктер, дәрет алу, намаз оқу, қандай бір жағдай болатын болса, ыстық су, жылы су қандай бағытта болса да бәрі иншалла жамағаттарымызға ол жағынан бәрі жылу қазандығы, газбен жылыну мәселесінде ондай ешқандай қиындық жоқ. Мешіт тарихы. Кеңес үкіметі тұсында қазіргі мешіт орналасқан аудан Красный Трудовик ауылы деп аталған. Ауылда қазақ, ұйғыр, шешен, түрік және өзге де ондаған ұлт өкілдері тату тәтті өмір сүрген. Түрік ұлтынан шыққан Ферғали ақсақал өмірден өтер кезінде соңында қалған ұрпақтарына бір өсиет айтыпты. Яғни ол кісі Алла үйін тұрғызсам деген арманын орындай алмай өмірден озып бара жатқанын, егер мүмкін болып жатса, осы төңіректен бір мешіт тұрғызыңдар деп естияр ұлдарына айтып кетіпті. Үшінші шілде күні ашылған болатын, 7 жыл болыпты салынғанына. Бұл Ферғали Ферған деп ол есімді қайдан алдық дейтін болсақ, сол Ферғали Ферғанұлы деген ақсақалдың ұрпақтары салған болатын. Ол Ләмияз деген ұлы бар, сол Хусейн деген ұлдары бар. Мешіт тұрғызу үшін ең әуелі жер телімін сатып алдық. Ауыр сәттер болатын, кризистің кезі. Арзан дүние жоқ. Алланың үйі болғандықтан қанша қиын болса да аянбадық. Ұсталардың негізгі бөлігін Самарқандтан алып келдік. Өзім Өзбекстанға барып, ұсталармен келіссөздер жасадым. Біздегі Первомайка ауылдық мешітін тұрғызғанда дәл осы құрылысшылар болатын. Екі мешіттің де құрылысы өте сәтті аяқталды. Мешіттің құрылысы 2007 жылғы маусым айының 3-ші жұлдызында басталып, тұп-тура 2 жылдан кейін, яғни 2009 жылы маусымның 3-ші күні халықтың пайдалануына берілген. Қаржы жағынан жәрдемдесейік деген қалталы азаматтарға Қожамановтар отбасы келісім бермепті. Әкеміздің өсиетін өз күшімізбен орындаймыз деп ниет білдіргендерге алғыс айтыпты. Мешітке газ кіргізетін кезде ғана бір кәсіпкердің көмегіне жүгінген. Цемент 3500 мешок был. Өзіңіз ойлаңыз, қарапайым цементтің бағасы 3,5 теңге, ал кірпіштің өзі 50 теңге болған заман ғой. Жұмыс күшін айтсақ та өте қымбатшылық кез болатын. Аллаға шүкір деймін, ел сенімін абыроймен атқарып шықтық. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы айтты емес пе? Кімнің шамасы жетіп тұрса, халықтың игілігі үшін жағдай жасаңдар деп. Енді өмірімде тағы бір арманым бар. Мүгедек жандарға арналған 100 орындық мекеме тұрғызсам деймін. Бұл жалпы біздің әулеттің болашақтағы арманы десем болады. Наша семья, мы еще хотим вот это в жизни сделать. Бір орыс кемпірдің үйі болған. Екі кішкентай үй болған. Сонда осы қымбат кезінде біздің Ләмияз бауымыз осы жерін алып, осы мешітті салды. Енді осы салғанда ол өзінің үйін жөндемей, бұл адамдар көбісі мына жерде кафе салса, бұл мешіт салды, осы мешітті салып, бұл 2 жыл, 3 жыл қиын кезінде, қымбатшылық кезінде ол балаларға қарамай, балаларды оқытпай осы үйін салып, осы мешітін салды. 2009 жылы осы мешітті ашты. Онда муфти біздің Абсаттар хажы болған.
Мешіт имамы. Мешіт ашылғалы бері мұнда бірнеше дін мамандары бас имамдық еткен. Мешіттің қазіргі бас имамы Маратхан Мұхтарханұлы деген азамат. Мешітке қызметке келген мамандарды бір жерге жинап, оларды іскерлікпен басқарып отырған Маратхан бауырымыз бірнеше жылдан бері Алла жолында қызмет етіп жүрген тұлғалардың бірі. Бұл мешіттер, білесіздер, мешіттің өзі мәсжид, яғни сәжде қылатын орын деген араб тілінен мәсжид деген, яғни сәжде қылатын орын деген көпшілік түрінен білдіреді. Яғни саджада деген сәжде ету, мә деген жұрнақ қоямыз, приставқа мә, яғни сәжде қылатын мәкенді білдіреді. Қазақстан мұсылман діни басқармасының арнайы бұйрықтарымен отырған қызметкерлеріміз бар. Төрт қызметкер жұмыс істейді. Азаншы, наиб имам және ұстаз болып осында арнайы өзінің қызметтерін атқаруда. Мешітте тек қана бір ұлт емес, жан жақта ұйғырымыз бар, және қазағымыз бар, түріктеріміз бар, жаңағыдай кез келген жерде ұлтқа қаралмайды. Ол мешітте жамағат болып бір басқапта, бір дінде, бір артынан имам артынан ұйғаннан кейін бір өзіміздің Қазақстан мұсылман діни басқармасының арнайы заңымен соның жүйесімен жүруде. Мешіт келбеті. Өзге мешіттер сияқты Ферали мешітінің де ең алдымен мұнаралары мен мұндалайды. Үш қабат етіп жасалған қос мұнара тұрғындарға азан үнін еркін жеткізеді. Айқыры ашық тұрған бас қақпадан мешіт ауласына бірден қадам басасыз. Мешіт түгелімен арнайы қызыл кірпішпен қаланған. Биіктен қараған адам бұл төңіректе көлемі жағынан да, биіктігі жағынан да Алла үйінен асатын ғимарат жоқ екенін аңғарады. Бұл ауылда бұрын мешіт болмаған, алыс жерлерге Тесленкадағы мына не деген мешіттерге баратын едік. Қазір енді осы мешітіміз 2009-дан бері салынды. 2009-дан салынып, осы жерде жамағаттар жиналып, осы жерде оқитын болдық. Енді мешітіміз жақсы. Мешіттің ішінде барлық условиялар бар. Жұма намаздар күндері елдер көп келеді. Қалған күндері осы ауылдың жамағаты келеді. Мешіт сәулеті. Мешіттің ішкі сәулетіне келер болсақ, ең алдымен көзге түсетіні имам намаз оқитын михраб. Ақ түсті қабырғаның ішіне ойылып жасалған михраб сол жағындағы мінбермен қатар орналасқан. Ұзындығы 20, ені 17 метр етіп тұрғызылған мешіт үш қабаттан тұрады. Негізгі қабат оның үстіндегі балкон және астыңғы жертөле. Жалпы алғанда Ферали мешітінде бір мезетте 1000 адам намаз оқи алады. Енді мешіттің өзіңдер көріп отырсыңдар, қазір міне мешіт бұрынғының жалдар 82-84 жылы орталық мешітке баратын еді. Онда мешіт жоқ болған жерде. Сонда соны қазір міне мешіт салып берді, бес уақыт азан айтады. Осы жастарымыз көбісі жастар келеді мешітке. Азан. Осы жастарға инсап берсін Алла Тағала. Сол енді бұл мешітте біздің имамдар бәрі жақсы. Сол жерде кешке балаларын оқытады, 7 жасын 70 жасқа балалар келеді. Ұстазымыз бар өзіміздікі. Иманлық деген болып жатыр. Мешітті көріп отырса жақсы. Мешіттің астында 500 адам сиятын құдай тамақ жасаса, подвал бар. Бәрі бар енді. Адамға не керек? Бұрын деген неке қию үшін қажырға баратын едік. Ана молдадың іздеп жүретін едік бұрын намаз, мейіт намазын сүру үшін. Қазір болса міне мешітте неке қиятын жер бар, мейіт жуатын жер бар. Бәрі қазан, қомыс, бәрі титан, бәрі не керек, құдай тамақ жасаған бәрі не керек бар. Мешіттің төбесі 12 бөлікке бөлініп, әр бөлігіне бір-бір шамнан ілінген. Ал ортаңғы күмбезді бөлігінде ең үлкен аспалы шам ілінген. Мешіт іші кең болу үшін бүкіл құрылым негізгі 4 бағанға бекітілген. Ал қабырғаларында Құран аяттары мен олардың қазақ тіліндегі аудармалары бар. Сондай-ақ терезе алдына қойылған сан алуан гүлдер де мешіт ішіне ерекше әр беріп тұрғандай. Тазалық иманнан. Хадистердің бірінде тазалық иманның бір бөлігі деп айтылады. Мешіт Алланың жердегі үйі болғандықтан оны таза ұстау бәріміздің міндетіміз. Ал Ферали мешітінің қызметкерлері тазалыққа ерекше мән береді. Үйге қонақ келетін болса қалай дайындалады? Бір күн бұрын дайындалып, сыпырып соның барлығын жасап жатады. Ал бұл Аллахтың үйін өзіміздің үйімізден де жоғары қоюымыз керек та. Соны біз түсіндіретін болсақ халыққа, альхамдулилла бұл барлық жері таза болады. Кейбір бауырларымыз жаңағы сыпырғышты ұстап тазалап жатады. Алла разы болсын. Риясыз, мақтансыз
бұл тазалық істеп отқан адамды және ойлап қалады да, бұл қолынан түк келмейтін адам ба, және төменгі санаттағы адам сияқты түсінеді да. Бірақ негізінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады ғой, ана мешіттің ішіндегі мұсырлар теріп отырған бір адамды қалтасына салып мұсырлар теріп отырғанда, сендер білесіңдер ма, деді сахабаларына, бұл адам жәннаттағы үйін әшекейлеп жатыр дейді да. Қараңызшы, соны білетін болса анау мешіттің ішіндегі әрбір мұсырды қоқты алу, ол өте үлкен сауап іс болып табылады. Бәрі жұмыс істеп тазалап бәрі жүрін далалардың ішіне, мешіттің ішіне тазалап жүреді бәрі. Имамдар әлхамдулилла тұр. Имамдарға денсаулық тілеймін иншалла. Бәрі жамааттарға, сол келіп тұрған адамдарға, осы мешітке намаз оқитын адамдарға тұр денсаулық тілеймін. Білесіздер, бұрынғы ғалымдар барлығы, әулиелердің барлығы не, өздерінің нәпсін сындыру үшін мешіттің кеп дәретханасын жуа деген да, мешіттің кеп дәретханасын айнадай қылып жуып кетеді екен. Бұл не, нәпсімізді сындыруға бірден бір жыл. Ойлаңыз, елдердің дәрет сындырып кеткен жерін сен тазалап отырсың да, бұл деген не, сауаптың ең үлкен түрлері. Сондықтан бізді пенде болғандықтан жүрекке не, тәкаппарлық деген бір дерт кіреді да. Сол тәкаппарлық дертті емдеудің бір жолы не, осы мешіттердің дәретханасын жусаңыз, ауласын сыпырсаңыз. Ойлаңыз, қандай нәпсіңізге тиеді, сіз тазалық істеп отырсыз да. Сауат ашу. Ферали мешіті тұрғындарының ілім-ғылымға деген ықыласын оятуға барынша күш жұмсап келеді. Күнделікті ақша мен құптан арасында өтетін уағыз насихат сабақтарынан бөлек, мешітте имандылық дәрістеріне де айрықша мән беріледі. Ілім алу жас таңдамайды. Мұнда 7 жастан 70 жасқа дейінгі жамағат келіп, әр күн сайын иман шарттары мен Құран негіздерінен тұрақты түрде ілім алады. Но мешітімізде шам және құптан аралығында осылай Құран сабағы өтеді. Қасиетті кәлемді осы балаларға біздерге үйретіп жатыр. Аллаға шүкір, басында бұл жаңағы арабтың әріптерінен басталған, одан кейін жаңағы Құранды оқу, одан кейін қазір Аллаға шүкір жаттау болып жатыр. Аллаға шүкір, мынау ұстаздарымыз бар, мешітіміз бар, міне жылы светіміз бар. Аллаға шүкірлік дейміз, осы барлық жағдай жасалған. Осы мешіт ұжымына, осы үкімет басындағы кісілерге осы жағдай жасап отырған, осы қамқоршы ағаларымызға көп-көп алғыстарымызды айтамыз. Аллаға шүкір, жамағаттың өзінде жаңағыдай кез келген осы арнайы ақсақалдарымыз бар, жастарымыз бар. Әсіресе мынау бізге қатты қойылған мәселе, шәкірттер мәселесі, арнайы көп не саналатыны жұмысшылар. Ішіндегі жаңағыдай 19 жастан, 20 жастан, 20 жастан жоғары бар ең үлкен қарияларымыз, сол 60-тан асқан ақсақалдарымызға дәріс алуда. Оны арнайы біз дәрісімізде сол күндізіміз кешкі бағытқа қойған себебімізде сол күндіз бауырларымыз жұмыста, сол уақыты болмағандықтан арнайы кешкі ақшамен құптан арасынан, ең болмаса құптаннан кейін де жалғасуын табуды уақыттарына қарай, жұмыстарынан кейін. Өйткені қазір біз уақыттың қысқа болғандықтан және құптан намазынан кейін дәрістерімізді қойдық иншалла. Енді Аллаға шүкір, бір қуантатын жағдай, шәкірттеріміздің өзі қазір бірінші парадан жаттау мәселесін бұйырса түсіп, қазір соны Құранның қарай жалғастыруда. Құлшылық қыламын деген адамға күре жолдың бойында орналасқан Ферали мешітінің есігі қашан да ашық. Жыл 12 айдың әр күнінде босағасынан адам үзілмей, көпшілікке қызмет етіп тұрған құлшылық орнының Алматы қаласы, Түрксиб ауданы үшін де, жүрегі Раббысын іздеген әрбір мұсылман үшін де қадірі ерекше. Лайым, келешекте де осы бағытынан танбай, халықты ілім нәрімен сусындата беруіне тілектестігімізді білдіреміз. Алла бізді жүрегі мешітке байланған пенделерінен етсін.